үшін басты байлық денсаулық болса, жанның басты байлығы білім мен өнер. Солардың көмегімен ғана халықтар өркениетте өз орнын табады. Қазір ең бастысы жастарға білім беру, қол өнерге, кәсіпке баулу. Қазақ даласындағы осы міндеттерді жүзеге асыру үшін барлық жерде қазақ мектептерін ашу және де қазақ тілінде оқыту қажет. Мен Темуша Тайғаным, осы Қаражар мектебінде 9 сынып оқушысымын. 1 сыныптан бастап үздік оқып келемін. Сыныптағылармен өте ұйымшылмыз, татуымыз, әрдайым бірге жиналып, бірдей көмектесіп бір-бірімізге әрдайым қол ұшын созамыз. Мұғалімдерім бізге деген қарым-қатынасы маған ұнайды. Мұғалімдер бізбен керемет сабақ өткізеді. Маған биология, химия пәні ұнайды. Биология, химия пәнінен біз көп деген зертханалық жұмыстарды жазамыз. Алайда біз ол зертханалық жұмыстарды дәптерге жазамыз. Менің 7 сыныптан басты арманым ол биология, химия пәнінен зертханалық жұмыстарды арнайы құрал-жабдықтармен жасау болатын. Қазіргі жаңа мектепте мен осы зертханалық жұмыстар кабинеті болған және арнайы құрал-жабдықтарым болғанын қалайтын едім. Қаражар ауылым негізі мененің балалық шағымның отаны. Әрбір адамға ауыл ыстық болады, өз ауыл ыстық болады. Енді ауылымның адамдары туралы айтсам, кіші пейіл, бір-бірімен сыйластықта болады. Жақсы адамдар көп деп айтуға болады. Қазіргі мектепте біз білім беріп атсақ та, бірақ та біз нақты оның жеткілікті бірнесіне жеттік деп ойлаймыз мақсатына. Бірақ та о жерде көріңізді, біз білімді бұлай қарағанда жай ғана беріп атырмыз. Оның біз елі мысалы техника қолымызда жоқ, лабораториялық жұмыс жасай алмаймыз. Біз олармен мынандай арнайы пән бойынша мысалы, физика пәнін бізге мысалы айтады, әрбір тақырыпта лабораториялық жұмысы бар. Ол лабораториялық жұмысты біз ауызша айтамыз, немесе интернетпен көрсетеміз соны, ал бірақ та ол бала оны қолымен ұстап, ол өзі нақты жұмыс жасап атқан бала емес ол. Оқушылар, біз бастауыш сыныпта, мына 9 сыныптарын толық өтпейтін. Күз мезгілі болғандықтан біз қазір не істейміз? Қарындаштарымызды қолымызға аламыз, түсінікті ма? Түрлі түсті қарындаштарымызды бәрін фломастерлерімізді аламыз. Күзді суретін саламыз, дұрыс па? Күзді суретін салуға бастаймыз. Осы мектепте 21 жыл жұмыс жасайын. Жұмыс істеймін, 4 балам бар. Жолдасым да Макаров Амангелді Вахитович. Осы мектепте жұмыс істеймін, 18 жыл. Математика және информатика пән мұғалімі. Сонымен қатар біз өзімізде үйде кішігірім шаруашылығымыз бар. Мал ұстаймыз, оның ішінде жылқы да, қой да, сиыр да барлығы бар. Өзім сиыр сауамын, оның ішінде сиыр сауамын. Оны жаңағыдай іс қылдырып, тартып, қаймақ майын жасап, құрт жасап, оның ішінде барлығын жасаймыз. Жолдасым шөп шауады, өзінің тракторы бар, шөп шауып сол. Сондай жұмыстарымен айналысады. Сол шаруаны бәрін бітіріп, болғаннан кейін де мектепке барамыз. Оқушыларға сабақ береміз. Қолда бізде жаңағы кабинеттердің жабдықтары, компьютерлер аз, өнерлі балалар бәрі өте көп бізде. Маған да дейдім, оқ жалғанда бақыт таппай өтейдім, желді жүріп жылқымын без алғанда, аламанна натур.
мүмкіншіліктер жоқ енді жаңа мектеп салынғаннан кейін оның барлығы болатын шығар деген ойдамыз. Жаңағы шығармашылығы бар оқушылардың мүмкіндіктері жоқ. Яғни ескі, суық болғандықтан, актовый зал жоқ болғандықтан балалар өздерінің шығармашылықтарын жұмыстарын көрсете алмайды деп ойлаймын. Менің атым Орынбай Жантөрежан Болатұлы. Мен осы мектептің 7-ші сыныбында оқимын. Біз бұл қазақша киімді, бұл айтқанда біздің мектептің дәстүрі сияқты. Әр сейсенбі, немесе дүйсенбі, немесе сейсенбі күні осында киімдер, қазақша киімдерді киіп отырамыз. Мен ғана емес, оны бүкіл оқушылар, балалар, қыздар, ұлдар киеді. Мұғалімдер де киеді, көресіздер өздеріңіз. Мына мектеп енді қателеспесем 1960 жылы салынған. Мектеп енді қабырғалары мысалы қисық деген сияқты. Бізге жаңа мектеп салынып отыр ғой. Бізге ғана емес, бүкіл Қазақстанның осындай мектептер бар шығар. Сол мектеп, сол ауылдардың бәріне жақсы мектеп салынса, балалардың бәрі тегін оқумен, жылы мектеппен қамтамасыз етілсе. Қазақстан мемлекетінің болашағы жастар дейді ғой. Енді болашақ жастардың қолында білімді балалар шығып жаңағы әртүрлі мықты университетті шетелде оқып келіп, өзінің білімдерін Қазақстан елімізге салса. Ауылым сен көркейші, тағы-тағы. Бұл жердің тауы маған қатты ұнады. Қасиетті арғы шетте Баянауыл, керемет қой, тау бұлақ, бәрі-бәрі. Бізде осы 3 жыл бұрын бізге комиссия келген облыстан. Сол комиссия біздің мектепті тексеріп, негізі ол кісілер бізге күрделі жөндеу жасау керек болған. 17 мектепке аудан бойынша. Бірақ сол комиссияның шешімі бойынша біздің мектеп күрделі жөндеуге жатпады. Оның себебі біздің мына бір іргеміз, мектептің іргесі апаттық жағдайда болды. Яғни бір іргесі кетіп бара жатыр, осы мектеп негізі көпке шыдамай құлайды деген бір шешімге келді. Сосын ол комиссия қол қоймай қойды. Сосын шешімдерін шығарып, жалпы бізге қолымызға құжат берді, акты деген. Сол акты бойынша біздің мектеп апатты жағдайда болып, жаңа мектеп салыну керек деген шешім шықты. Қуантарлық жағдай ауылымызда осындай әдемі, көркем, жаңа заман талабына сай мектеп салынып жатыр. Және де оның құрылысы кезінде мектеп мұғалімдерінің пікірлері, ойлары алынып бірге бірлесіп, жұптасып, қандай бізге сұранысымыз бар, соны бәрін қамтып өксіліп, бізге ыңғайлы қылдырып, мектептің құрылысын жасап беріп жатыр. ERG является социально ориентированной компанией, и для нас действительно в большом приоритете это развитие наших родных городов. Там, где присутствуют наши предприятия, где работают и живут наши сотрудники и их семьи. Конкретно каждый год подписываем меморандумы с областями Актюбинская, Костанайская область, Павлодарская область, Карагандинская область. А в рамках меморандума мы реализуем различного рода проекты социального характера, в том числе по развитию здравоохранения, образования, как и школьного образования, так и образования колледжи и вузы. Мы также работаем над развитием инфраструктуры городской, развитие местных сообществ, в том числе вовлечение всех людей, которые проживают в этих городах, в различные проекты, инициативы по развитию городской инфраструктуры.
такие есть проекты, как «Туган Кала» или «Шаг». В селе Каражар Абаянаумского района Павлодарской области сейчас мы занимаемся строительством школы. Она будет на 100 человек. Мы работаем над тем, чтобы дизайн нашей школы был современным, чтобы он был максимально удобным для функционирования, чтобы это прослужило много лет, чтобы он был удобен для STEM вещей, да, для STEM лаборатории, для IT каких-то инноваций. Мы хотим, чтобы он был эргономичным, и действительно дети получали удовольствие и смогли быть на равных с школьниками города, со школьниками области, даже столицы, чтобы могли соревноваться с ними за поступление в вузы, высшие учебные заведения, колледжи. А мы очень сильно надеемся на повышение именно человеческого капитала, в том числе Павлодарской области. Такими небольшими проектами мы хотим смотивировать других людей на то, чтобы мы больше обращали внимание на развитие школьной инфраструктуры и на развитие компетенций как в селе, так и в городах маленьких. Бүгінгі күні мектебіміз жаңа ғимаратқа көшті. Мұғалімдердің жұмыс істеуіне өте жақсы, қолайлы жағдай туғызылып отыр. Кабинеттерде жақсы парталар қойылған, өте ыңғайлы оқушыларға. Мәссаға мына спорт залы қандай керемет. Теннисін істеуілегандай. Бұрында бізде мұндай құрал жабдықтар болмай еді. Енді осы спорт залдан көп деген чемпиондар шығады деп ойлаймын. Химия кабинетіне, физика кабинетіне, информатика кабинетіне, лингафон мультимедиалық кабинетінде оқушыларымыз осы лабораториялық жұмыстарды, зертханалық жұмыстарды жақсы деңгейде жасап, аудандық, облыстық, республикалық көлемінде өздерін білім деңгейінен көрсете алады. Мәссаған, міне керемет. Нағыз ерлігерлік кабинет, яғни алғашқы әскери дайындық кабинеті. Мен бұндайды өмірімде бірінші көрдім. Біздің ұлдар мен қыздардың шеберханасында іс мәшинелер қойылып отыр. Қыздар істігі әләді. Және мұна ұлдар шеберханасында заттарды қарап отырсақ, әрбір оқушыға жеке-жеке станок беріліп тұр. Әрбір оқушы сол станокты пайдаланып, өз жұмысын көрсетеді. RG компаниясына әдіскерлеріне, қызметкерлеріне, мамандарына біздің мұна мұғалімдерді осылай осы заттарды көрсетіп, оның қалай қолданылатынын үйретіп, бізбен бірге жұмыс жасағанына RG компаниясына шексіз алғысымызды білдіреміз. Рахмет. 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 Рахмет.